Өткен жылы шахарымыздағы өнеркәсіппен құрылыс, көлікпен сауда және қызмет көрсету салаларының даму қарқыны артты. Мәселен, былтыр тұрғын үй құрылысы 2013 жылмен салыстырғанда 14,5%-ға өскен. Ал банктік несие көлемі 5 триллион теңгеге жетіп, 28%-ға артты. Ал өнім өндіру көлемі 650 миллиард теңгеге жуықтаған. Жалпы өңірлік өнім 6%-ға артып, 8 триллион теңгені құрады. Да, по республиканскому бюджету могут быть снижения, поскольку республикалық бюджетке түсетін кірістің кемуі мүмкін. Ал жергілікті бюджетте ешқандай қысқартулар болмауы тиіс. Шахар экономикасын әрі қарай дамыту үшін біз барлық мүмкіндіктерді пайдалануымыз қажет. Ал көлеңкелі экономика қатаң қадағалауға алынсын. Енді кәсіпкерлікке келсек, бил бизнес өкілдерін ынталандыру мақсатында даму қорымен бірігіп Алматының аса маңызды секторы саналатын сауда саласын одан әрі дамытуға барынша қолдау көрсетіледі. Ол үшін 4 миллиард теңге бөлінбекші. Ал әлеуметтік маңызы бар тауар бағасын негізсіз өсіретін кәсіпкерлер қатаң қадағаланбақ. Бұл шара тұтыну бағасының ендігісін 6-8% дәлізінде ұстап тұру үшін жасалмақ. В этом году вы знаете, биыл кәсіпкерлікті қолдау мақсатында ұлттық қордан тағы да 100 миллиард теңге бөлінбекші. Ал банктердің несиені қысқартып жатқанын ескерсек, бұл мүмкіндікті жіберіп алмау маңызды. Айта кетейік, алып шаһардың экономикалық дамуы еліміздің өзге өңірлерін шаңқап тұрып келеді. Қала қазынасына түсетін түсімдердің тең жартысынан астамы бизнесмендердің үлесінде екен. Былтырда бұл көрсеткіш 2013 жылға қарағанда 4,5%-ға артқан. Ал кедендік төлем 1,430 миллиард теңгеге жуық қаржыны құрапты. Әйгерім Ердәулетқызы, Ескендір Тоғыспаев, Алматы телеарнасы.